Karatau ауданының халқы биыл 100% ауыз сумен сапалы жарыққа қол жеткізеді. Бұл туралы баспасөз отырысы барысында аудан әкімі Рахымберді Мүлкеманов мәлімдеді. Сондай-ақ аудан басшысы жолдың жағдайын, арық салу, көше жарығы мен қоғамдық көлікке қатысты шешімін тапқан бірқатар мәселелер төңірегінде айтты. Karatau аудан халқының бүгінде 98% таза ауыз сумен қамтылған, тіршілік нәрінен тапшылық көріп отырған көбінде шалғайдағы шағын аудан тұрғындары. Биыл Сайрам, Қызылсу және Бозарық тұрғын алабының жаңа құрылыс аумағына таза ауыз су жетеді деп жоспарланған. Берілген су басатын жерлер анықталған. Нәтижесінде осы бір 19 нысанды 19 жерде осы ирригация жұмыстарын жүргізіп, осы жылдың соңына аяқтайтын боламыз. Аталмыш ауданның бүгінде 98% мемлекеттік қуат көзіне қосылған. Бұл ретте Бозарық саяжайы мен Сайрам тұрғын алабының жаңа құрылыс аумақтары электр жарығымен қамтуды қажет етеді. Қазіргі таңда аталған аумақта абоненттеу жұмыстары атқарылуда. Одан бөлек Сайрам тұрғын алабы мен Қайтпас шағын ауданының жаңа құрылыс аумағын электр жарығымен қамту жұмыстары басталыпты. Жұмыстардың аяқталуына орай қамту көрсеткіші 100%-ді құрамақ. Сондай-ақ көгілдір отын мәселесі 9 елді мекеннің жаңа құрылыс аймағында шешілмеген. Жыл соңына дейін екі нысандағы құрылыс аяқталып 98%-ға жетеді деген жоспар бар. Жыл маусымы басталды. Кеше күннен бастап осы бойынша бізде 400-ден аса көпқабатты үй берілді. Сол жыл маусымында енді қазір кезең-кезеңмен мына Нұрсат, Тұран, сонымен қатар Наурыз парк үйлері қосылып жылу беріліп отыр. Әр подъезге, әр үйге жеке-жеке өздерінің жаңа коммуналдық мекеме арқылы, сонымен өздерінің кескасы арқылы жұмыстар атқарып, уже қазіргі таңда жылу қосылып жатыр. Жалпы енді осы аптаның аяғына дейін келесі аптаның ішінде толық жаңа атап өткен 464 үйіміз жылу берілетін болады. Баспасөз отырысы барысында аудан басшысы биыл 33,1 шақырым жолға асфальт, 28 көшеге шағалтас төселетінін жеткізді. Сонымен қатар 21 ойын алаңшасы салынып, 9 спорт алаңы бой көтерген. Қанат Жолдасбек, Гүлнар Асқарқызы, Рулан Рүстемов, Аманжол Маратұлы, жаңалықтар.